Куанса бала куансын. Өскемендегі Назарбаев даңғылындағы көп қабатты үй ауласында балаларға арналған өзіндік хоккей алаңы ашылды. Игілікті іске жергілікті тұрғындар мұрындық болып отыр. Айдында алаңның құрылымы көптің көңілінен шыққан. Қыс мезгілінің қызығы жайлы Медет Жұмабай. Шат шадыман көлгөсір қуаныш. Қазір мұндағы балалардың жүзінен осыны көруге болады. Айдында алаңқай ашылғаннан бері мына жас өрендердің көңілдері көкте жүр. Мектептегі сабақтар бітісімен осы жерге асығады. Бірі сырғанақ тепсе, енді бірі хоккей ойнатмаз. Олардың қатарында ақ жігіт те бар. Ақ жігіт, қалай хоккей алаңы ұнап жатыр ма? Иә, маған өте ұнап жатыр. Мен әр күні мұнда шығып ойнаймын. Достарымды, класстастарымды мұнда шақырып аламын. Содан кейін мен өте ризамын. Мына алаңқайды салған адамдарға мен оларға өте көп рахмет айтамын. Регулярно они её поддерживают в порядке. Көріп жүрмін, бұл жерде балалар да үлкендер де сырғанып жатады. Өз араларында хоккей ойнайды. Денсаулықтары үшін өте пайдалы деп ойлаймын. Оларға қашанда тілекші болып отырамын. Аула тұрғындары мұз айдынды жасау үшін суды КСК мамандарымен ақылдасып алыпты. Ол үшін арнайы су мөлшерін есептейтін құрылғыны да орнатқан. Хоккей алаңының жиегінде орналасқанына машина дөңгелектері де сақтық үшін қойылғанын айтады. Своими силами вот организовали. Біз барлығын өз күшімізбен істедік. Көрші ауланың жігіттері көмектесті. Жұмысымызды қала әкімі де келіп көріп кетті, рұқсат берді. Оларға біз алғысымызды айтамыз. Қолдаған үшін бәрінен бұрын балаларға жақсы болды. Еркін қимылдап, еркін ойнай алады. Қала әкімдігінің өкілдері де мұндай істі қолдап, көмек береміз деп уәде етті. Бұл жерде көктем айында арнайы хоккей коробкасы салынатын туралы айтты. Қазіргі кезде енді жоба дайындалып жатыр, байқау жүргізіп жатыр. Оның бәрі біткеннен кейін көктем кезінде жұмыстар толықтай басталып, жаздың ортасында бітеді жұмыс. Бұның енді басты идеясы былай болып тұр. Және осындай тұрғындар көп болсын қалада. Осындай тұрғындардың жұмысын ары қарай ынталандыру үшін осындай жақсы акциялар өткізіп отырамыз міндетті түрде. Оларға көмектесіп, аулаларын абаттандыруға, жағдай жасауға. Көп біріксе, бағынбайтын белес, алынбайтын асу жоқ. Бұл істі де тұрғындар бірлікпен бітірген. Барлығы жастардың денсаулығының жақсы болуы үшін. Медет Жұмабай, Вадим Самойлов, Алтай ақпарат.